Елордамыз туралы сұлулықтың символы, ұлылықтың ұясы деген бір жақсы теңеуді естідім. Расында да қаламыздағы әр ғимаратта, әр нысанда өзіндік ерекшелік пен мән мағына бар. Және барлығы бір-бірімен үйлесіп жарасып тұр. Сәулеті жағынан Нұр-Сұлтан қаласы әлемнің кез келген озық қаласымен терезесі тең. Оның үстінде бұл жас қала ғой, әлі дамиды, өседі. Елордамыздың тұтас келбетіне қарасаңыз, елбасының қолтаңбасы анық байқалады. Нұр-Сұлтан бұл мүмкіндіктер ордасы. Біз қалалық урбанистика орталығында жұмыс істегендіктен Нұр-Сұлтан көрікті қала болғанын қалаймыз. Сол себепті тұрғындармен жиі кездесіп, әр жобаны талқылап, бірлесіп жасаймыз. Қазіргі кезде елордамыз барынша халықаралық стандартқа сай өмір сүруге ыңғайлы қала деп санаймын. Нұр-Сұлтан менің мақтанышым. Елбасы өз сөзінде Нұр-Сұлтан қаласының бас жоспарында әр ғимарат немесе тұрғын үйдің маңайы көгалдандырылған ағаштар болуы міндетті деп атап өткен болатын. Елордамыз сәулетті нысандарымен ғана емес, табиғатты жасыл желегімен де ерекшеленуі керек. Туған күніңмен елорда.